Сен Мейрамбек, бүгін Майнкрафт ойнайтын боламыз. Майнкрафтта мен осындай скайблокқа түсіп кеткен болатынмын. Достар, скайблок выживать ететін боламыз. Ал достар, біз әшейін скайблок емес, достар, біздің қасымызда қанша арал бар, достар, қараңыздар. Ё-моё, тағы осы скайблок, бірақ достар, мынандай ағашпен бізде қазір мынандай ағаш. Қазір сахара ветер, достар, ештеңе қосқан жоқпын. Қазір біздің қасымызда сандық бар. Сандықты ашамыз. Сандықтың ішінде 2 мұз бар екен, және бір лава бар екен. Я, достар, шексіз тас дейтін істейміз. Я, достар, сандыққа тастай тұрайын қанша. Достар, жетеді. Достар, бізге ағаш қазып алу керек. Қазір, достар, ағаш бірінші қазып алайын, өйткені, достар, лава өртеп жіберсе, достар, жаман болады. Я, достар, видео бастамай жатып, достар, арнаға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліңіздер. Біз осындай видео түсіретін боламын бүгін. Я, достар, 5 ағаш шыққан болатын. Я, достар, болды міне. Қазір осы не түсетін шығар деп ойдамыз. Жоқ, қазір боламыз. Жоқ, әлі түскен жоқ бізде. Әлі түскен жоқ қой. Түсті біреу, достар. Я, достар, любой ағашты біреу обязательно түсу керек қой. Так, достар, біз қай жақта істейміз? Осы жерде істейік. Достар, істейміз. Достар, қалай, достар, қалай жасайсызшы? Бірақ ол жаққа істеп қоямын ғой. Қалай істейтінді? Лава жаққа құю керек ғой. Міне, достар, осындай болу керек. Міне, достар, осындай. Достар, кирканы алып аламыз. Е, достар, кирканы қазамыз. Мен қанша тас қазып алайын? Мә, достар, жоқ. Шықты, достар. Достар, не мынау? Лаваны алып аламыз. Достар, біз дұрыс істемепті, дұрыс. Достар, бізге бірінші не қарай су құю керек. Ой, бля. Аламыз. Міне, достар, не істейміз? О, міне, достар. Ба? Жоқ! Достар, енді қалай енді? Ай, достар, бізде бекер не кетті? Достар, тұра берсін. Болса да енді жетуге болатын шығар енді. Үйге кете алмайсың ба? Я, достар, жан жоқтан лава алған болатынмын. Ойбай, ағаш өсті, достар. Ағаш, достар, лава алдым да. Өйткені, достар, мен онсыз істей алмайды екенсің, достар, сондай екен. Мен оларды тексердім. Достар, енді тас қазып аламыз шексіз. Міне, достар, қараңыздар, қазамыз. Міне, достар, көрдіңіздер ме? Өйстіп шексіз тас істей аламыз енді. Айтпақшы, бізде жерсек бар. Ағаш қазып алу керек бізге. Енді, достар, әдейі қазу. Достар, жаңбыр жауып кетті өзі. Достар, жаңбыр. Бәрі, достар, енді не болып кетті, көрінбейді. Бұлттар шықпайтын шығар деп ойдамыз. Бірақ чуть жарықтау. Лаваның арқасында барлығы. Достар, енді бізде железный бар. Эй, железный бар, тас бар. Достар, енді біз, достар, не істейміз? Біз аяқта бір биом көріп тұрамыз. Соған барамыз, достар, бізге. Барып көрейік бір. 5-6 блок көрейік. Шыршай биом, достар. Достар, бізге айтпақшы, достар, блок қойған аяқта бұлттар шығады ғой. Тас қазып алайын. Кеше видео басында айттым, сахара ветер ештеңе қосылмаған. Достар, мен керек емес. Достар, жалғастырамыз. Достар, азан болған күтемін енді. Достар, сол кезде видеоны қосамын. Кеттік. Енді, достар, азан болған күтіп, достар, тас қазып отыр едім. Енді 15 тас болған, қарасам, азан болған. Достар, бірақ жаңбыр тоқтамай жатыр. Білмеймін неге екенін. Достар, обед болса, өте. Достар, қарасам, қанша болып тұрған. Мына шырша биомға бару керек өйткені, достар. Ал, достар, мына биомда жылқы бар екен. Достар, жағыстар. Ой, достар, жаңбыр да тоқтады. Қар да тұман тұр әлі. Қар тұман болып кетеді. Достар, бәрі жоғалды енді, достар, күн ашық. Ах, достар, скелет тұр. Қой тұр қасында. Давай осы шыршаға барып көреміз. Достар, тас жетпей қалды. О, достар, астында алтын бар. Достар, өзім жерімдегі тастар, ей, ой, жер қазып алайыншы, жер. Достар, жер алатын жер жоқ екен бізде. Мына кетпейтін шығар деп ойлағанмын. Жоқ. Достар, көреміз. Достар, яғни 100 байсқа ба? Достар, бізде жетпейді бәрі. Мына бізге, достар, тез бару керек. Достар, осы видео 5 лайктан көп асса, достар, келесі бөлім түсіремін. Достар, лайктар құтылап тастаңыздар. Лайк деген, достар, мен үшін ең күшті зат. Иә, достар, бүгінгі бөлім біз аяқтайтын боламыз. Достар, бірінші бөлімде анаған бара алмадық. Екінші бөлімде, достар, соған барамыз. Еще, достар, шексіз тас дедік. Иә, достар, біздің бітіретін уақытымыз келді. Сау болыңыздар.